Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің назарына. Алматы облысына қарасты Ескелді ауданындағы Шоқан Уәлиханов атындағы мектепте сұмдық жағдай. 7-ші сыныптың оқушылары, үлкен сыныптың балалары ақша сұрап, әлімжеттік көрсетті деп шағымданып отыр. Жәбір көрдік деген балалардың сөзінше 10-11-ші сыныптың оқушылары кіші сыныптың балаларын желімге жіберіп, оны иіскеп, ойларына келгендерін жасатады екен. Пакетті асын былай дуодесі былай тік мен бабочка жасап салатта, сен салатта былай үрлейді, мұрнына бәрін жалатта деп тұрады. Сосын не болады? Сосын былай қуат былай. Бастар айналып осылай жүреді, арақшы барын адамдар қызып. Қинады, отырғыз бір седание бәрі жасады. Мені былай аджимания жасатқызды, сосын тұрды. Ордар жүгір деді, сосын біз тұрдық. Біздің қайтан отырғызды, қайтан бір седание жасатқызды, жатқызды, тұрғызды. Бізден ақша сұрайды. Мектептегі жоғары сынып оқушылары осылай қинайды деп 7-ші сынып оқушысы айтып тұр. Ол әлімжеттік көрдім деген жалғыз оқушы емес. Сыныптасы да ақша талап ететін 11-ші сыныптың балалары оларды дүкенге желім алып келуге жіберіп, көздерінше оны ескеп, айтқандарын жасататындарын жеткізді. Ал жоғары сыныптың оқушылары бұл балалардың сөздерін жоққа шығарды. Желімді мүлдем ескеп көрмегенбіз, ақша сұрамағанбыз, әлімжеттік көрсетпедік, барлығы жала деді олар. Керісінше әлімжеттік көрдік деген оқушылар Free Fire деген ойын ойнайды. Ақшаны сонда жұмсайды деп өздерін айыптады. Ал жоғары сынып оқушыларының ата-аналар жанында болмағандықтан олардың сұхбаттарын эфирге бермедік. Менің көкейімді кесіп баратқан, менің балам бұл жерде издевательствасы десіп баратыр. Енді сендер ойлайсыңдар ма, мынаның күйеуі жоқ, бұны баласының издевательства жасауға болады деп. Бұны қоймаймын мен, бұны қоймаймын. Ескелді ауданына қарасты Қарабұлақ ауылындағы дүкен сатушысы дәл осы супер монолит клейін мектеп оқушылары жиі сатып алатынын растады. Бірақ бұл жөнінде камера алдында сұхбат бере алмайтынын жеткізді. Себебі ол алдағы уақытта жұмысынан айырылып қалады ма деп қорқады. Ал айғайшу болып жатқан Ескелді ауданындағы Шоқан Уәлиханов атындағы мектептің директоры мұндай сұмдықты бірінші рет естігенін айтады. Бірінші іздеп отырмын, бұның клей ескеді бүйтке. Ондай бізде бағдай жағдай жоқ ондай. Бізде бәрі тәртіп. Нақты жұмыс істейміз. Балаларымның тағдырын алаңдаймын деген ана осы мектепте оқитын үш баласында басқа мектепке орналастырмақ. Бірден кітаптарын өткізуге кірісіпті. Ал Шоқан Уәлиханов атындағы мектептің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі түсірілім тобына неге екені белгісіз жұмыс жасауға кедергі келтірді. Сама Алқабышева, Қанат Өмірәлінов, Информ бюро, Алматы облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.